Бүгінгі жолдастың студиясына өнер адамын отбасын құру қаншалықты қиын деген тақырыпты тарқатуға Шамшырақ тобының мүшесі, әншісі Ұлмекен Бегалиева келіп отыр. Әнші 28 жаста тұрмыс құрмаған Атырау облысы Махамбет ауылының тумасы деп жазған екен маған ақпаратты. Қош келдің студиямызға. Ұлмекен, мен қуаныштымын сіздің келіп отырғаныңызға. Ұлмекен, өзіңіз өнерде жүре тұра, өзіңіз өнер адам бола тұра, не себепті сонша аттуыңызды алып қашасыз? Несімен ұнамайсызге өнер адамдар? Енді жалпы осы ең бірінші балалық шағымызда әнші болуды армандаған кезде жаңағы болашақ күйеуім әнші болса екен, өзім сияқты өзімді түсінетін деп армандаймыз. Бірге жүрсек, жаңағы телевизордан өзіміздің әнші аға әпкелерімізді көреміз, дуэт болып жүрген, сонда кезде армандайтынмын әрине. Но енді бертін келе жаңағы өнердің ортасына кіргеннен кейін, көзіміз көріп жүргеннен кейін енді барлығына бірдей әрине топырақ шашпаймын, бірақ болды арасында дегенмен де ер адамдардың жаңағы өздерінің әйелдері бола тұра, отбасы бола тұра басқа жас қыздарға жаңағы көз салып жаңағы әңгіме айтып деген сияқты қылықтарын көрген кезде өзімнің осы ойымнан айнып қалдым. Ең басты себебі енді сол. Өнерде жүргеніңізге қанша болды екен? Енді 3 жылға. Енді осы айтады ғой, енді профессионалды түрде осы Шамшырақ тобымен жұмыс жасағаныма 3 жыл болды. Сондықтан енді көргенім осы 3 жылдың ішіндегі ойым жаңағы күйеуімнің өнер адам болғанын қаламаймын. Білесіз ба, жалпы мына ата-анаңыз кімдер? Өнерлі адамдар ма әлде? Жоқ, менің енді ата-анам өнер адамдары. Менің өзімнің әкем жаңағы терме класын бітірген, бірақ та енді өнерін арғы жалғастыра үйленіп жаңағы мамамызбен қосылғаннан кейін. Мамам оқытушы мектепте. Мұғалім. Иә. Менің негізі жалпы әкем өнерге мүлдем қарсы болған кісі менің өнерге кетуіме. Не себепті? Өйткені өнерде жүрген ер азамат болғаннан кейін белгілі бір өнерде жаңағы ол Алматыда оқыған кезінде студияда неде өнер академиясында оқыған терме класы, сол кезде жалпы енді өнер қыздарының қалай жүріс тұрыстарын көрген болу керек, енді білмеймін, көңілі шайылып қайтқан болу керек. Сондықтан мен кішкене өнер айтып өлең айтып бастағаннан бастап маған өнерді мүлдем жаңағы айтушы болма деп солай мүлдем тоқтау қойған. Бірақ та енді білмеймін, қыз бала ол жаңағы отбасыда жаңағы басқа мамандық таңдап бала сүйіп күйеуінің жағдайын жасап сондай болу керек деп солай өсірген бізді. Бірақ та енді мен өзімнің әкемнің жаңағы қалаған оқуын оқыдым, өнер оқуын оқыған жоқпын. Жаңағы әкемнің қалаған туризм мамандығын бітірдім. Бірақ та дегенмен де өнерге келдім, әкемнің батасын алдым, өзім айттым солай оқуын бітірдім, түсіндіріп айттым, сізге жаман атақ келтірмеймін деп. Өте дұрыс. Редакторымыз айтып жатыр, сізге хабарласып сұрақ қоям деген көрерменіміз де бар екен. Қайырлы күн, біз сіз тыңдап отырмыз, тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіз ба. Қайырлы күн, есіміңіз кім болады? Марат. Марат, өте қуаныштымыз. Марат, сұрағыңызды қоя қойыңыз. Мына кім? Мен Атырау Ұлмекенмен жақынырақ сөйлесейін деп едім. Ұлмекен, сізбен жақынырақ танысып сөйлескісі келіп отыр. Не туралы сөйлесейін деп едіңіз? Басым өтті, алғары телефонмен танысып кездесейін деп едім. Енді сізден түсініп отырған шығарсыз ер азамат ретінде. Сіз оны Ұлмекенді қызықтырмайтын болсаңыз, болмаса Ұлмекеннің жүрегіне бір сызат қалдыратындай керемет бір өзіңізді көрсетпейтін болсаңыз, Ұлмекен сізге қайдан телефон нөмірін береді, болмаса сізбен ары қарай араласады? Өкінішке қарай үзіліп кетті деп жатыр редакторларымыз, бірақ толқыған болу керек деп ойлаймын хабарласқан көрерменіміз. Сонау өздеріңіздің жерлестеріңіз екен, хабарласып отыр, қуанып отыр сізді көріп. Хабарласқан кісі сонда мен ойлаймын өнер адамы емес шығар деп. Сіз өнер адамы емес дегенге тіпті мынау жаңағы жігіттердің алаңы сізге көз салатын өсе бастады деп айтсақ болады, иә? Негізі жалпы өнерде жүрген қыздардың көбісі барлығын бірдей айтпаймын. Енді күйеуімнің өнер адам болғанын қалаймын, екеуміз бірге жүргенімізді қалаймыз деп
жатады ғой. Сондықтан енді жаңа соққан Марат есімді жігітіміз жаңа мен өнер адамын қаламаймын дегесін бір жағынан қуам соғып отырған шығар телефон. Иә. Енді ата-анаңыз не дейді? Мысалы қыздардың көбісі анасымен сырласады ғой. Бұл орайда бәріміз мысалы мен де отбасын құрған адаммын. Мен де отбасын құратын кезде тек қана анаммен сырластым. Осы орайда мен ойлаймын анаңыз ғана сізге дұрыс кеңес, дұрыс шешім бере алады деп. Не деп айтады анаңыз? Қарама деймін өнер адамына әлде. Анам маған жаңағы ешқашан да баласына жамандық тілемейді ғой. Өзінің ойыңды, өзінің жақсы көретін адамыңды, енді ол қандай адам болсын, өнер адам болсын, басқа саладағы адам болсын, жалпы сені түсінетін, осы өмірде түсінетін адам болса ғана, енді жолың ашық қой әрине деп айтады ақылым. Бірақ ешқашан да сен осындай адамға шық, я болмаса өнерде жоқ адамға шық деп ешқашан ондай талап қоймаған. Сүйгеніңе шық дейді. Сүйгеніңе шық дейді. Бірақ та енді біздің жалпы біздің шаңырақта негізі өзімнің айтып өтетінім, ер адамды бізде бірінші кезекте қойып сыйлап солай тәрбиелеген анам. Мен ойлаймын, егер Құдай енді білмейміз ғой алдымызға не қойғанын, өнер адамына шығып қалған жағдайда егер өнер адам күйеуімнің өнерін көтеру керек болатын болса, мен кішкене бір саты төмен түсіп күйеуіме мүмкіндік беремін деп ойлаймын. Демек сіздің өнер адамына шығуыңыз да мүмкін болып тұр ғой. Енді егер мен енді білмеймін ғой маңдайыма не жазған, егер мен өзім Құдай емеспін ғой, өнер адамына шығам десем шыға салмаймын, мүмкін Құдай айналдырып әкеп өнер адамына қосады. Бірақ өзіңіз іштей өнер адамына шыққыңыз келмейді. Іштей, бірақ мен негізі жалпы қарсымын. Шаңырақ болғаннан кейін енді екі адамның бірдей. Ол мекен сіз қазір 28-десіз ғой, құрбыларыңыздың көбісі отбасын құрып балалы болып жүрген шығар. Әрине, енді менің құрбыларымның алды жаңағы балалары 3-4 оқиды. Олар маған күліп айтатын, ертең сен кішкентай бала бағып жүрген кезде біз құда құдағай болып жатамыз деп, өзің махаббатыңды тезірек ұмытпайсың ба деп жатады. Олар айтатын шығар, сен өнерде жүрсің, небір әдемі жігіттер бар, қыздардың арманы, қаратып алмайсың ба біреуін деп айтатын шығар. Бүкіл әдемі жігіттердің ортасында жүрсіздер, сіздер жігіт жоқ деп айтпаңыздаршы деп айтады. Енді бірақ та білмеймін, енді мен өзімнің жаңа өнер адамы шыққым келмейді деген ойым болғандықтан шығар, мен жалпы осы өнерде жүрген жігіттерге мен жігіт ретінде қарай алмаймын. Олар жаңа маған енді көз салса да, мен ешқашанда жаңағы өзімнің сезімімді, ойымды ұнап тұрса да мен білдірмеуге тырысамын. Себебі мен өзім ішінде принцип деді ғой, сол принцип қалған. Мен оларға аға ретінде, іні ретінде, дос ретінде сөйлесіп жаңағы араласа аламын. А егер ойларын біліп қойсам, мен бірден жоқ деген ответ жауап айтамын. Бірден түсіндіресіз иә қарсы екеніңізді. Мен болған ондай жағдайлар жаңа өнерде жүрген жігіттер. Мен ойлаймын сіз бізге ол жағдайды айтып бересіз деп, бірақ хабарласқан көрерменіміздің сұрағынан кейін. Саламатсыз ба, біз сізді тыңдап отырмыз, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Қайырлы күн. Саламатсыз. Теледидардың дауысын баса қойыңыз, сонда бір бірімізді өте жақсы естиміз. Саламатсыз. Саламатсыз ба, есіміңіз кім болады? Есімім Альбек Дулат, Орал қаласынан хабарласып тұр едім. Өте жақсы Айбек, танысқанымызға қуаныштымыз. Сұрағыңызды қоя қойыңыз, тыңдап отырмыз өзіңізді. Мен деген жаңағы Алмекен есімді бойжеткен қызбен дейтін, өзім өнер адаммын, биші хореограф. Иә. Мен дейтін осы Алмекенмен дос ретінде араласқым келеді. Ол айтып отыр болашақ жарым жаңағыдай үйдегілер әкем қарсы деп. Мен ондай жаман ниетім жоқ. Бірақ дос ретінде араласып жаңағы өнер адам болғаннан кейін бір бірімізді сыйлап жақсы араласып жаңағыдай номерін алсам деп араласқым келді, өзімнің ойын білгім келді. Қыздың телефон нөмірін алу оңай шаруа емес, ол үшін сіз қызықтыра алуыңыз керек, еліктіре алуыңыз керек, өзіңізге көңіл аударта алуыңыз керек. Енді өнерлі адам екенсіз, бір өнеріңізді паш етіңіз бізге. Өнерді паш еткеннен тек телефоннан билеп көрсетемін ғой сізге. Билемей ақ қойыңыз, басқасын көрсетіңіз, әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Тек қана осы төрт жыл жақпақ айта аламын тек оған деген сезімді. Айтыңыз, суырып салма ақындығыңыз бар шығар, шығарып жіберіңіз Алмекенге арнап. Қанекей, махаббат күшеміз сол білектегі, махаббат түртсеміз көйлектегі, махаббат жар қалауы дос көңілі, махаббат ыстық сезім жүректегі. Ой, керемет. Тамаша, ұнады ма сізге Алмекен? Жақсы, әрине. Дос болуға болады не разымат пекен? Әрине, достық көп аздығы көпті кетпейді ғой. Әрине, енді әр қалада досымыз болатса, біздің тілеуіміз тілеватса, көп-көп рахмет осы. Мен ойлаймын, Алмекен қазір аяғына дейін айтпай отыр деп, сол себепті Айбектің редакторларымыз нөмірін жазып алады деген ойдамын, Мараттың да нөмірін жазып алады деген ойдамын. Ары қарай шешімді Алмекеннің өз қабылдайды эфирдің соңында. Солай ғой, Алмекен, көрдіңіз ғой, сіздің сұлулығыңыздың арқасында, ақылдылығыңыз
еңбегіңіздің арқасында ер азаматтарымыз дес берме бірін-бірінен озып, хабарласып, сізбен сөйлескісі кеп, танысқысы кеп, достасқысы кеп жатыр. Оның өзі үлкен бір жақсылық деп ойлаймын, өйткені сіздің қазірге дейін 28-ге дейін отбасын құрмауыңыздың өзінің басты себебі де осы шығар. Сіз өнер адамына шыққыңыз келмейді, бірақ тек қана өнер адамның арасында жүресіз. Әрдайым концерттерде болсын, я қойылымдарда болсын, мерекелерде болсын. Сіздің айналаңызда сіз жар етіп, болашақ жар етіп көрмейтін адамдар жүреді қасыңызда. Солай ғой? Мүмкін солай шығар, я. Себебі жаңа айтып өттім ғой, мен өзімнің кішкентай күнімде өнер адам болған қалағанмын күйеуімнің. Енді қазір ойым өзгеріп кеткендіктен, енді біз әрдайым концертте жүреміз, әрдайым өнер адамның қасында жүреміз. Тойға барған кезде жаңағы басқа саладағы адамдармен араласу мүмкін емес, жаңағы өзіміз жұмысымызды атқарып қайтамыз, сондықтан айтады ғой, жеке өмірге аз ғана уақыт болады. Әрине, оның үстіне уақытты жетпейді. Уақыт солай ғой, түнімен күнімен жүресіздер. Әрине, жаңа бір оқиғаны айтып берем дедіңіз, ондай басымнан да өткен, тіпті мына өнер адамдар туралы айтатын әңгімем де бар деп едіңіз. Тек қана мен емес, көрерменге де қызық деген ойдамын. Иә, енді жаңағы есімін айтпай ақ қояйын. Өнерде жүрген осы топтағы жігіттердің біреуі жаңағы хабарласқан болатын, телефонымды тауып алып, жаңағы осылай жақын араласайық, сіз маған ұнайсыз деп. Сол кісіге енді мен айтқам, дос болып араласайық, жаңағы бір қазанда жүрміз, сәлеміміз болсын, сыйластығымыз болсын, бірақ ары қарай жаңағы қыз пен жігіт ретінде бір олай қаламайын деген. Ол бірден ашуға салынып, жаңағы сіздің ойыңыз жаман, сіз басқаша ойлап тұрсыз, мен ешқандай сізге жаман арам ойым жоқ, мен тек қана араласқым келеді деп қате түсініп қалған болған. Сондықтан енді қазір мүлдем бір-бірімізді көргенде амандаспайсыз. Енді мен амандасамын, бірақ ол кісі амандаспайды. Ол қате түсінді. Дұрыс түсінбей қалды. Енді ондай да жағдайлар орын алып жатады, оның үстіне өнер адамның жүрегі нәзік болады ғой. Олар бір ренжісе қатты ренжиді. Олар бір ренжісе қатты ренжімейді. Жігіттер жалпы енді айтады ғой, отказ дейді ғой. Иә, бас тартуды. Бас тартуды ұнатпайды ғой. Өнер адамдар, халықтың ортасында жүрген адамдар, ол кісілерге бас тарту ауыр. Көп адам бас тарта бермейді өнер адамдарына, қызықты болады. А менің жаңағы бірден бас тартқан ол кісіге жаңағы жақпаған болу керек. Енді әрине жақпай қалғанда шығар. Кішкене үзілістен кейін міндетті түрде әңгімемізді жалғастырамыз және ұлмекеннің ойына қарсы шығатын ер азаматтарымызды кеп қосылады қасымызға. Бізбен бірге болыңыздар. Эфирде қыз жолдас және біз сіздер жарнама көріп отқан кезде керемет әңгіме дүкен құрып, мына жерде Шамшырақ тобының екінші мүшесі, толық қанды Шамшырақ тобы біздің студиямызға қонаққа келіп отыр. Таныс болыңыздар. Асылбек Ысқақов әнші, Орал қаласының азаматы, үйленген, жасы 34-те, сүйікті жарының өнерге түк қатысы жоқ деп жазған екен. Рас қой? Рас, рас. Асылбек, енді айта қойыңызшы, мысалы қасыңызда мынадай сұлу ұлмекендей ару жүр. Иә, сіздің келіншегіңіздің өнерге қатысы жоқ, бес баланың әкесі, солай ғой. Енді осы орайда мен ойлаймын, сіздің әйеліңіздің орнына өзімді қоятын болсам, ол мекенде қыздың қасыңызда жүргеніне мен қызғанар едім. Қызғанды ма? Болды ма ондай нәрсе? Әрине қызғанды. Басында құрылған кезде әйелім, мен ресторанда жұмыс істедім ғой, сол кезде ойлады, ол жетіде келеді, 12-де қайтып келеді деп. Сөйтіп қарсы емеспін деп нетті, сен жұмысың ғой деп жаңа басында. Иә. Содан енді уақыт 6 айдан кейін. Сіз бұрыннан ән айтасыз ғой, иә, жас кезіңізден, иә? Неше жыл болды ән айтып келе жатқаныңызға? Ой, кішкентай кезімнен айтып келемін. Отбасын құрғанда сіз әнші едіңіз. Иә, иә. Демек, келіншегіңіз білді кімге? Жолдасыма айтты, мен әншімін деп. Мен әншімін, мен түнде келемін, мен келмей қаламын, қонып қаламын. Соған дайынсың ба деген, ол дайын деп. Ол дайын негізі. Бірақ дуэтке ол неткен жоқ, ойлаған жоқ. Кез келген дуэт жасайды деп, дуэт құрылады деп ойлаған жоқ, иә? Ойлаған жоқ. Сол құрылған кезде ол ойлады жаңағыдай, барады, келеді. Бізде 6 айдан кейін ба, бізде ұшып бастадық. Неге сіз қыз баламен дуэт құрдыңыз? Неге ер адаммен құрдыңыз? Өткенде мен ресторанда жұмыс жасаған кезде, мен 8 жыл ресторанда жұмыс жасадым, 8 жыл қызбен жасадым жұмыс. 2 жылға өзім істедім жеке, 6 жылдай қызбен жасадым. Сол кезде елдің көзқарасы, қошеметтері ерекше болды да. Оның екенін айтайын, енді осымен 6-шы қызды тұтпам. 6-шы қыз. Дуэт құрайық деп мен 5 қызға айттым. Бәрі айтқан кезде қуанады, бастаймыз, сосын жоқ бітеді. Сол мен Олмекемен таныстым. Себеп неде болды? Не үшін жоғалып кетеді олар? Енді олар... Сіздің өзіңіздің мінезіңіз ауыр шығар? Олар жауапсыздан шығар, бірақ олар ойлайды, ән айтамыз, тез-тез шығып кетеміз деп. Ол ән бару керек, оны отыру керек, оған шыдамады көбісі.
сонымен не керек, Омекемен бізді таныстырды, Омекемен таныстырған бастап, жұмыс жасағынан бастап. Мен екі айдан бір күннен кейін бас түсіндім, бұл қыз өнер десе, ішкенасын жерге қояды. Оны айтып тұрған жоқ, жас 28-ді текке көшіп жоқ. Ол сол өнер деп артынан нетіп жаңағы өнерді. Омекемнің отбасын құрмағаны сізге де жақсы, солай ғой? Неге мен өткен жоқ? Қасымызда жүреді күні-түні, ән айтып, ешкім іздемейді. Жоқ, басында... Өте ыңғайлы ғой. Басында құрылған кезде айтып, мен ертең күйеуге шығып қалмасам, ертең менің көрім жүрмейсің бе? Бірден ба? Бірден айтты. Танысқан кезде айтты. Бірден басын алып қашты. Ертең күйеуге шығып қалмасам. Омекенің несі ұнады сізге ең алдымен? Омекенің мына еркекке көзқарасы. Еркекті қалай, қай жерде үндемей қалу, қай жерде нетіп қалу, осы еркектің жағдайын істейтін. Үйде келіншегіңіз жағдайын істейді, өнерде Омекен жағдайын істеп жүр, солай ғой? Жағдай болғанда мінезі жұмысқа келген кезде кейде болады. Өте жауапты, иә? Кейде жауапты, ол алдын ала. Жаңағы кейде кезде ұрысып қаламыз ғой, мен айқайлап тастаймын, былай бір, сонда үндемей қалады. Сол жері жақсы да, үндемей қалады да, қатты жүріп болсам да, содан кейін бір екі минуттен кейін қайтадан сөйлесіп кетеді. Сол жері жақсы. Сосын өмір айтамын, соны істейді. Омекен, сізге осында ер азаматпен жұмыс істеу қаншалықты оңай? Мысалы, бұлар қызуғанды келеді өнер адамдар, иә? Тез көтеріліп, тез өшеді. Шабыты келгенде мүлде басқа адамға айналып кетеді. Ол енді жаңа қыздармен топ құрып, сол жерде үшеулеріңіз әп-әдемі болып ән айтқан жақсы емес пе? Жақсы ғой, әрине, бірақ мен енді жалпы жаңа айтып өттім ғой, ер адам өкпелеп үлгерді сізге. Жақсы ғой, иә, қыздармен деп. Жоқ, қыздармен жұмыс жасаған әрине жақсы шығар, енді бір-бірін тез түсінеді, тілдері тіл табысады дегендей. Жаңа айтып өттім, мен біздің шаңырақта ер адамды жаңағы бірінші кезекке қояды деп. Мен өзімнің анамның жаңағы әкеме қалай қарағандығы, сыйлағандығы, жаңағы ұрысқан кезде үндемей қалатындығы, сол бәрі анамның сүтінен тараған тәрбие деп ойлаймын. Жаңағы біздің әкеміз де жаңағы қызуқанды адам, ашу келіп қалса жаңағы қонақ отырма, құда отырма, ешнәрсеге қарамайды, ашуланып қалса көтеріліп кетеді, бір екі минуттан кейін басылады. Соны жаңағы анама қарап мен солай өстім. Сондықтан енді Асылбекпен танысқан кезде Асылбек әкеңізге ұқсайды екен ғой анда мінезі. Әкесімен бәрімен танысып көріп жүрмін ғой. Әкесі де өнер адамы жақын негізі. Сосын жаңағы бір сұрақ айтып кетейін, екеуміз ұрысып қаламыз ғой. Тұрған күндерім болды. Ұрысып қаласыздар ма? Ұрысасың ғой, жұмыс болған мен. Сонда айтады ғой. Сөз талас болады ғой. Асылбек, ұрысса керек, тек шамшыраққа тиіспейші дейді. Соңғы кезде түсіндім мен, ойбай, мынау шамшырақ десе жанын беретін адам екен. Жаңағы енді бұл кісілер жаңағы ер адамдар жалпы негізі тез ашуланшақ болады ғой. Сосын аузына келгендерін айтып тастайды, тез тез ойланбай. Сол кезде ашуға келгенде болды, сен шамшырақты қоямыз деп ашуланады да, мен жаңағы айтқанын тыңдамай қаласың деп кейде. Сол кезде айтамын ғой, ладно, енді мен кейде қыз баламыз, әйел адамбыз, енді кішкене бір екі сөз айтып қойсам ренжімей, бірақ шамшыраққа тиіспеші дегенде. Шамшырақтың ешқандай кінәсі жоқ бұл жерде. Бұл топ. Омекен, сізге бір жаңалық ашайын ба? Иә. Негізі ер азаматтардың бәрі ондай емес. Иә. Сіз сол жаңағы мына өнер адамдар, әкеңіз де өнерге жақын, сосын қасыңыздағы Асылбек те өнерге жақын. Тек қана осы жігіттер ғана сондай болады ау деп ойлаймын. Біздің студияға небір жігіттер келеді, мындай әйел затына айқайламайтын, байыппен, сабырлы, күшті, сондай басқа да ер азаматтар бар. Асылбек мүмкін өнер адамдар басқа жағынан жақсы шығар, бірақ мінезге келген кезде қызуғандылық та бар шығар. Иә, ол да өзіне тән мінез ғой. Шындығына келгенде жаңағы айтады ғой, ашушаң, тез, сосын тез басылады, бірақ ашу деген енді келіп қалады. Сондай кезде бір минут үндемей қалсам, айтады ғой, бір секунд үндемей қалсам, қалған минутының бәрі менікі. Жаңағы өзім айтып ашуым басып, олай болмайды ғой, келесіде олай айтпаңызшы деген сияқты. Иә, сөйтіп. Сол себепті көрдіңіз ба, сіз мысалы Омекенді қорқытып алдыңыз. Омекен қазір өнер адамына отбасын құрғысы келмейді. Ол бірден бір сіздің кінәңіз деп ойлаймын. Ол Асылбектің кінәсі болуы мүмкін, иә? Жоқ. Асылбек, кінәңізді мойындайсыз ба? Сіздің кесіріңізден міне Омекен өнер адаммен отбасын құруға қорқам деп отыр. Кәдімгі бір қыз солай болып тұр. Енді білмеймін. Ал мен сіз білмейтін шығарсыз Асылбек, ал мен сіз туралы тағы бір керемет мәлімет білемін, және ол мәлімет біраз адамды таңғалдыратын шығар деген ойдамын. Бірақ кішкене үзілістен кейін, сол себепті жолдас қосулы болсын.
Эфирде қыз жолда, және біз әңгімемі жалғастырамыз. Жалпы өнер адам мен отбасын құру керек па, әлде керек жоқ па? Осы тақырыпты қозғай келе, ең қызығы білесіздер ме? Шамшырақ тобының мүшесі Асылбек мырза, бір кездері неге мен өнер адам мен отбасын құрмадым деп, бес баласы бар әйелінен көңіл қалған кездер деп апты. Енді айттым ғой, жаңа құрылған осы жылы болды. Бір жылдан кейін әйелім бастады, қызғана бастады. Өткені біз гастроль етіп қаламыз. Тойып қаламыз, уже ұша бастадық, анда барамыз, мында барамыз. Сол кезде... Сонда сіз ойлап отырғаныңыз, мысалы, өнер адамындағы келіншек еш қашан қызғанбайды деп ойлап отырсыз ғой? Өнерге, сізді өнердегі қыздарға? Жоқ, қызғанады ғой әрине, бірақ енді мандай енді қатты қызғанған осы шамшырақ тобы құрылғанда қатты қызғанды, өйткені біз енді қатты нетіп қалдық жаңағы. Нетіп қалдыңыз? Ренжісіп қалдық. Сосын кейін өзі түсінді. Ол мен сіз кінәңіз сезіндіңіз бе сол кезде? Өзіңіз кінәлі сезіндіңіз, иә? Кетем деген ой болды ма? Болды. Себебі айтады ғой енді, бұл өнер жаңағы адамның бойында болғанымен де, бірақ ең бірінші жанұя маңызды. Сондықтан мен Асылбектің жаңағы әйелін де түсіндім. Мен түсінген жоқсың ғой. Тағы сізге дейсіз отыр, көрдіңіз ба? Ең бірінші топ құрылған кезде Асылбекпен жалпы әңгіме болған. Сіздің әйеліңіз бар, сенің әйелің бар. Әрине. Ертең қызғанып қалғанда жоқ, ол бәрі түсінеді, бәрі жақсы деп, оған ол жағынан өзім сенемді, өзім жауап беремін. Саған ешқандай қатысы жоқ деп ол маған сенімді түрде айтқан. Сондықтан мен ешқандай уайымсыз жаңағы топ құруға келісім бердім. Асылбек, қалай сіз бір адамның орнына шешім қабылдап, ондай сенімді болдыңыз? Сіздің әйеліңіздің қызғанбайтынына, ол мекеннің сұлулығын көре тұра жас екен, отбасын құрмаған екен. Рас, мен әйеліммен танысқан кезде бұл айтылды ғой жаңағы, мен өнер адамым. Шыдайсың ғой деп шыдады, шыдап келді осы күнге шейін, шамшырақ құрылғанша шыдап келді. Сол жерде боламын, бірақ енді дуэт құрылғаннан кейін енді әрине қызғанады ғой, мен ойлаймын дені дұрыс адам қызғану керек деп. Сіз үшін отбасы бірінші орында ма, әлде өнер ма? Мен омбекімді айттым. Мен осы жерде бір ойымды білдіріп кетейін. Ең бірінші топ құрылған кезде маған Асылбек айтқан болатын, өмекен менің ең бірінші орында тұратын бұл семья деп. Егер осылай шамшырақ тобы құрылып орта кезде бір семьямен сондай ұрыс-керіс болған кезде семьямнан айырылып қалмайыншы деп маған сондай бір сөз айтқан. Енді бірақ жаңағы бір жылдан кейін жаңағы ұрыс-керіс шықты деп айтты ғой, сол кезде жаңағы әйелімен танымайтын, ол кезде жаңағы енді өзі Асылбекті өзі шешіп таныстырып қазір бір бірімізді кейін жаңағы енді қазір кешірім сұрап жатыр. Сосын айтамын ғой, не болып кетті деп. Асылбектің келіншегі сізге бүйтіп қараған жоқ па? Не деді, қалай қабылдады сізді? Енді әрине өзіңді кінәлі сезінесің, кінәлі болмасаң да өзіңді кінәлі сезінесің, себебі өзің бойдақ болғаннан кейін, тұрмыс құрмағаннан кейін жаңағы күйеуің болса басқаша болар еді. Оның ең бірінші сіз өзіңді ыңғайсыз сезінесің, солай ғой? Өте ыңғайсыз сезіндім мен. Жаңағы Асылбек айтатын, сенің кінәң жоқ ешқандай. Енді мен әйелім түсінбей, мен түсінбей жатса сенің ешқандай кінәң жоқ деп маған айтатын. Сонда да мен енді әйел ретінде қалай сендірдіңіздер? Жаңағы айттым ғой, әйелдерде шайдан кіріп кетеді деймін ғой, әйеліме танымай қалдыңыз өзіңіздің әйеліңізді. Айттым ғой, жаңа қызғанбайды деп айттым ғой ол мекенге. Сенімді түрде айтты. Өйткені менің әйелім өмір қызғанбаған, қызғанады бетшелі, бірақ етпейді жаңа, айқай шығарды. Демек бір сылтау болған, қызғануға бір себеп болған. Оған болмаса сіз ол мекенді көп мақтап қойғансыз келіншегіңіздің көзінше. Олай да, ол да бар шығар, ол да бар шығар. Өйткені мен айтамын ғой, ол мекен жақсы, мен ойда ештеңе жоқ, жақсың жақсы жақсы айтады дейді ғой, айтты дейді ғой. Айтамын, ол мекен мынандай, ол мекен молодец, тойға барған кезде нетеді, жаңағы анда барған кезде жақсы айтып тұрған ғой, сол жағынан қызғанып тұрған шығар. Шет жақтан қараған кезде әрдайым бір адамның қателігі болмаса жаңағы осал жақтары бірден көрініп қалып жатады. Сіз өзіңіз сол ортада жүргеннен кейін, екі сұлудың ортасында жүргеннен кейін өзіңіздің кінәңізді сезбей қалдыңыз деген ойда? Мен айтамын, оның екенінде айтамын, менің бір кінәм шамшырақ құрылған кезде мен әйеліме айттым, сіздер кішкене бір уақыт тұра тұрыңдаршы, маған тиіспей, мен жұмысымды істеп алайын. Семьям нетіп қалған шығар, қалай без внимания дейді ғой, без вниманиясыз қалып қойған шығар. Өйткені мен жаңағы жасымда біраз көңіл бөлмей қалдыңыз, иә? Көңіл бөлмей қалды, иә. Менің жасым келіп қалды біраз, сосын жаңағы дуэт құрылғаннан кейін қызық болды. Өйткені
жұмыс басталып кетті процесс. Бұның барлығы өте дұрыс, және мен ойлаймын, ой бөлісуге, ой қосуға тағы бір сіздердің әріптестеріңіз келіп отыр. Олжас Абай, актер, әрінші, Талдықорған қаласының тумасы, жасы 25-те, отауырған жаранші, бүгінде әйелі декреттік демалыста отыр. Қош келдіңіз студиямызға, Олжас. Біз өте қуаныштымыз сіздің уақыт тауып келгеніңізге. Мына жерде әңгімені тыңдап отырсыз ғой. Ұлмекен отбасылы Асылбек есімді ер азаматпен шамшырақ дуэтін құрып, қазір мүлде өнер адаммен отбасын құрғым келмейді. Ол кісілерден тіпті қорқып та аяғын тартып қалған кездері бар екен. Ал мына жерде Асылбегіміз ер азамат ретінде неге мен өнер адаммен отбасын құрмадым деп те қапа жеп қалған кез болған екен. Сіз отбасыңызды өнер адаммен құрдыңыз. Мүлде мына жерде мүлде басқа нұсқадағы адам келіп отыр. Айта қойыңызшы, отбасын құру өнер адаммен қаншалықты оңай? Тамаша ғой. Керемет, иә. Түсінеді сізді. Түсіну керек, түсінеді де. Ол енді ең бастысы ер азаматтың өзіне байланысты көп нәрсе. Енді өзің... Олжас, айтыңызшы, Асылбек мырза қателесе ме, әлде рас па? Мысалы, өнер адамы, демек, сіз қызғанбайды ешқашан. Ол түсінеді, иә? Қызғанады, барлығы. Міне, қызған шоу кезде де болады екен. Асекеңді қатты түсініп отырмын. Негізі Асеке, сен қатты енді жүзіңнен де көзіңнен де көрініп тұрмын, оңай емес. Әйелің бар, бес балаң бар. Қасында ұлмекен. Жұбайың өнер адамы емес, түнімен жоқсың, таңға дейін кетіп қаласың, кейде бір-екі күнге бір айға кетіп қаласың, жоқ болып кетесің. Ең бастысы қасында ұлмекен. Мен білмеймін, мен сезіне алмай тұрмын. Үйдегі жұбайдың қандай іші, қандай өрт болып жатқан, мен қатты енді сезімтал адам ретінде мен түсініп тұрмын қатты. Олжас, тура осы ойыңызға ой қосатын хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қабылдап үлгерейік, сосын жалғастырайық. Қайырлы күн, біз сізді тыңдап отырмыз. Сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба, есіміңіз кім болады? Саламатсыз ба, есімім Айсұлу. Айсұлу, өте қуаныштымыз. Ойыңызды қоса қойыңыз, сұрағыңыз бар болса қойыңыз. Олжасқа саламатсыз ба деген келеді, және де Олмекенге айтатыным. Сіз неге қорқасыз өнер адаммен тұруға? Мысалға бізде қазір өнер адамдары көп қой, бірге отбасын құрған. Қарақат пен Қыдырәлі деген сияқты бейбіт пен Тоқтар. Сіздің ойыңызша өнер адамында қандай бір жаңағы қиыншылықтар болуы мүмкін? Менің ойымша, егер сіз өзіңіздің ұнатқан адамыңыз болса, барлығы жақсы болатын сияқты. Өте жақсы, рахмет хабарласқаныңызға, Айсұлу. Мен ойлаймын, Олмекеннің жауабы бар деп бұл сұраққа, өйткені 28 жасқа дейін жүріп, сіз осы сұраққа жауапты қойған шығарсыз өзіңіздің алдыңызға, иә? Енді жаңа, мен өзім жалпы мен өте қызғаншақ адаммын. Мәселесінде жатыр екен ғой. Мен жаңағы, білмеймін, өзім сондаймын. Сондықтан мен жаңағы айтып кеттім ғой, өнер адамдары өте жаңағы көп вниманияда жүреді, ортада жүреді. Қыздар көп қарайды, хат жазады, телефон соғады деген сияқты. Сондықтан мен ол нәрсені көтере алмай қалам ба деп. Ол сіз декреттік демалыста үйде отырып қаласыз, иә? Ол кезде жалғастырып жүреді барлығы. Мен егер күйеуім өнер адам болса, мен ол кісіге жаңағы бір саты жоғары жүруіне мен мүмкіндік беремін. Ол кісіге көмектесем, бірақтан мен сондықтан да өзім қатты қиналатын болғандықтан үйде жатып мүмкін шыдармын. Жаңағы айтады ғой, түнде жатып мүмкін жастықта жатып жылармын, бірақтан мен олай қиналғым келмейді. Сондықтан мүмкіндігінше мен өнер адам болған қаламаймын. Олмекен, өнерге дым түк қатысы жоқ ер азаматтар да бар, иә? Өте қызғаншақ, жаңағындай орталарда жүретін, қыздардың көзқарасына бөленіп жүретін ер азаматтарды өте. Мен басқа саланы білмеймін ғой, өзім басқа. Сіздің өнеріңізді түсінбей үйде отырғызу да мүмкін. Ондай да жағдай болуы мүмкін. Қатты жақсы көріп қалсам, қалай ойлайсыз? Енді менің ондай жағдайда не істейсіз? Ондай жағдай. Сонша өнер адамынан қашып жүргенде ондай азаматтарды өте көп. Иә, мүмкін. Өнеріңе қарсымын, үйде отыр деп отырысып қойса да болатын шығар. Ер азаматпен танысқанда басты назар салатын, көңіл аударатын қандай мәселе сіз үшін? Ер азаматтың бойында қай қасиет? Адалдық. Ер адамға жаңағы тән бір ертең қызғанбау үшін, бір азаматтық жігіттер болады ғой. Мен айтпаймын, енді әрине басқа қызға көз салады, ол табиғаттың заңы дейді ғой. Әдемілікті ер адамдар сүйеді, әрқашанда қарайды жаңағы. Мен ол жағынан емес, жалпы азамат болып, демек ол жағынан емес дедіңіз. Демек сіз үшін ол маңызды емес, иә? Қараса қарай берсін. Иә, енді қарасын әрине. Енді ол енді әдемі қыз кетпаса кез келген еркек көз салып қарайды ғой.
Врахта, жена Айель Булан, Жадайда, Кат, жена Кумулинда Халдрат, Сондай, это твой тунди, жаска за телефон, сов, мазала, вот это муса, солги, что я мой ашара, верху, я мой хорхам, Сондахтан, инда. Знаешь, уже, да. Халамай, мы теотром, бы, Игир, мен, унирадан, шахсам, брах, мы шедаем на рине. Мен семьям сақтап қалу үшін, егер бала шағам болып, сондай бір жанне болып кетсек, мен әрине шыдауға тұрсам, енді құдай біледі ғой. Өте жақсы. Олжас, сіздің келіншегіңіз өнер адам дедіңіз, әнші ма, актриса ма? Әнші, ән айтады. Қай жанрда, эстрада ма? Эстрада жанрында ән айтады. Қазір декреттік демалыста, бірақ ертең шықса, сіз қарсы емессіз, ол? Өте қарсы емеспін, тіпті құптаймын. Өйткені мен басында, о бастан кімді алғанымды, қайдан алғанымды, не үшін алғанымды, қандай жанұя болатынымызды алдымызға армандап, мақсат қойып, сол белгілі бір мақсатқа жету үшін мен жанұя отбасын құрдым. Олжас, енді бұл бірінші бала, иә, сіздердің отбасындағы тұңғышыңыз, енді болашақта құдай қаласа, бірақ та балаға біріншіден үлкен көңіл бөлу керек, баланы тәрбиелеу керек. Сіз кешке қарай келген кезде үйіңізде бір жылулық болса екен дейсіз. Мысалы, соның барлығы енді өнерде жүргеннен кейін сіз білесіз қаншалықты қиын екен соның барлығын ұштастыру. Дайынсыз ба соның барлығына? Оның барлығына өте дайынмын. Бала ауырады. Дайынмын, барлығына дайынмын, оның барлығын түсінемін. Кім қарайды балаңызға? Қарайтын адамдар бар, ата-анам бар, бауырларым бар, әпкем бар, қарайтын адамдар бар, көмектесетін адамдар бар, бізді жанұямызбен құптайтын адамдар бар. Сол себепті мен қиналсам да енді кез келген кедершіліктер болады әрине, бірақ дегенмен үлгі алатын адамдар бар. Қыдырәлі мен жаңа қарақаттай, болмаса бүркіт пен Айшадай, олар барлығына үлгеріп жатыр ғой. Көп өнер жұлдыздары, көп жанұялық өнер жұлдыздары. Олар енді белгілі бір сондай бір период болады, бір уақыт болады, бір қиын кезеңдер болады. Қазір де сол қиын кезеңдер болады. Қандай қиын кезеңдер болуы мүмкін? Енді ол ең басым жанұя құрған кезде. Жанұя құрған кезде барлығы жақсы, әйелің әлі дүниеге бала әкелмеген, барлығы керемет, көңіл күйде тамаша, сіз де жұмысыңызға үлгересіз, келесіз, барлығы жақсы. Ертең әйеліңіз босанғаннан кейін, әйеліңіз босанғаннан кейін ол ән айтып жүрген адам болса, қасыңды еріп жүрген адам болса, шет жаққа сенімен бірге барып жүрген адам болса, гастрольді көріп жүрген адам болса, достарымен бірге отырады, ал дүниеге бала келгеннен кейін енді көп нәрсені тыйып үзіліп қалады. Үзіледі. Оны сол кезде түсінбесең, басқа кезде түсінбей кетесің. Сол қиындық кезде, сол кезде ол үйде отырады, оның ұйқысы қанбайды. Ол тамақ кейде жасайды, кейде жасамайды. Мінезі 360 градус өзгереді. Танымай қаласың, жаңа сен айтқан сай, танымай қаласың. Кім менің әйелім, үйде біреу жүрмін деп қаласың. Сондықтан сол кезде түсінбеушіліктер болады, өте көп түсінбеушіліктер болады. Ол кезде мен ойлаймын, сабыр сақтап, дастархан басына отырып, мән жайдың барлығын түсіндіріп айтып алу керек. Мен бір сұрақ қойсам сізге. Сіз мекен, сіз көп сұрақ қойыңыз керек. Шаршап келесіз өзіңіз. Үйіңізге келесіз. Әрқашан шаршап келемін. Шаршап келесіз, жаңағы өзіңізде ашулы болып келесіз, бір нәрсеге көңіліңіз толмай келеді, сол кезде әйеліңіз үйде бала жылап атады, үлгере алмай атады, ол да сізге мінезін көрсеткен жағдайда қалай шешесіз соның бәрін? Барамда орындықты бір бұл жерде сабырлық көрінбейді ғой. Бұл енді сол тосын сиық өзінің сол жердегі оқиғаға байланысты. Шыны керек, мен өзім бір ғой, шын мәніне келетін болсақ, мен өзім өмірімді әрқашанда жайлы сезім жүретін адам. Мен бос нәрсеге көңілімді түсіріп, анау немене орамал, немене құлап қалған бар, не бала немене жылап жатыр, немене деп өйтіп, ондай емеспін. Мен әрқашанда өзім көңіл күй сыйлап жүрмін. Мен біреу менің көңіл күйімді түсірсе де, мен өзім көңілімді көтеріп жүретін адаммын. Жалпы әйел адам қысық әйел болса, жақсы әйел болса, ол бәрін үлгереді. Соңына дейін жақсы әйел деген болмай, бәрі жақсы әйел. Бәріне үлгеру керек. Үлгеру керек бәріне. Барлығына үлгеру керек енді. Қараңыз, қайтадан не айналып? Бұл жерде былай, асекеге былай. Жақсы, барлығы жақсы адам. Адамның бәрі жақсы, адамның бәрі бір-біріне бауыр. Бұл жерде былай, әйел адам басқаша ойлайды. Мен қазір осы көріністі басқаша көрем, сіз басқаша көресіз. Әрине. Сол екі көріністің бір жерге тоғыспауынан үлкен ұрыстар болмаса, реніштер туы мүмкін. Мен барып, мысалы, сіздің сұрағыңызға тікелей жауап берейін, мен шаршап барып, шын мәнінде де көңілім түсуі мүмкін. Шын мәнінде де мен бір шаршап келгенде, мен жай жүрген жоқпын ғой, ауа теуіп жүрген жоқпын, ақша тауып келдім. Ақша тауып, міне ақшам, таңғы сағат 4-те келдім, міне бүгін осы Өзбекстаннан болмаса, анау батыстан ұшып келдім. Жаным деп кірген кезде, үйде бала жылап жатса, тамақ жасалмаған, шашылып жатса, кез келген адам көңіл күй түседі. Бұл жақта мен айтар едім, әйелдің ақылдылығы болу керек, әйелдің өзінің жаңағы мінезі, парасаттылығы болу керек. Сол кезде ғана бұл жерде гармония болады үйде. Ал енді мен де ол жерде кез келген нәрсеге ашулана бермеймін. Қазір сондай ашуланамын,
Ол мен түсінет. Одан кейін жақсы кездер. Сіз жаңа айттыңыз ғой, ол ер азаматтарға байланысты, жаңа өнер адамы, әйелің өнер адамы болса, екі адамға да байланысты. Екі адамға байланысты. Мен жалғыз өзім ештеңе істей алмаймын. Сіздің әйеліңіз өнер адамы болсын, болмасын, сіз мән-жайын бәрін түсіндіріп айтпасаңыз, ол түсінбейді. Жалпы екі адамға емес, жалпы негізі көпшілікте әйел адамға байланысты деп ойлаймын. Әйел адамға әрине. Себебі сіздің ақылыңыздан айналдым осыған жетіп отырған. Негізі шын мәніне келетін болсақ, ол көп ғалымдардың айтуы бойынша да, кез келген шешендердің, мықтылардың айтуы бойынша көп нәрсе әйелге байланысты. Мен ойлаймын, білесіз ба, Олжас, ол мекен әлі отбасын құрмағандықтан солай айтып отыр. Өйткені отбасын құрған кезде ол мекен сіз мүлде басқаша сөйлейтін боласыз. Өйткені өмірде әртүрлі жағдай болады және үйлендіріп жіберейікші асыл. Мен мысалы Олжастың 25-те бола тұра соншалықты мысалы белгілі бір деңгейде әйелдің жанын түсінетініне, әйелдің жағдайын түсінетініне риза болып отырмын. Сол себепті мен ойлаймын, сіздің әйеліңіздің жолы болған екен деп. Өйткені кез келген жағдайда отбасы түрлі қиын жағдай болады. Ең басты бала туылған кезде тіпті қиын болады. Сонда барлығын әзілге айналдырып, күлкіге айналдырып, түсіне салу, я көңілді қылып өткізе салу кез келген мәселен, оның өзі үлкен ерлік деп ойлаймын, ер азаматтың бойынан, я? Кішкене үзілістен кейін жалғастырамыз жаз. Жолдастың эфирінде бүгін ауқымды тақырыптардың бір қозғалған болатын. Отбасын құру әсте оңай шаруа емес. Бұл өте үлкен жауапты қадам екен сөзсіз. Дұрыс адамды таңдай білудің өзі өнер. Жалпы айтып жатады ғой халықта. Мамандық таңдаудан және жар таңдаудан қателеспеңіздер деп, жаңылыспаңыздар деп. Мен де бұл қағиданы айта беруден шаршамаймын. Енді біздің студиямызға келіп отырған Шамшырақ тобының мүшесі Ұлмекен қандай шешім шығарды екен? Мен үшін өте маңызды, өйткені сіз мысалы өнер адамдарының екеуімен бірдей сөйлестіңіз. Біреуінің жары мүлдем өнерге ешқандай қатысы жоқ, және біреуінің жары өнер адамы. Иә, өзіңіз үшін бір нәтиже шығарған шығарсыз мекен? Нәтиже шығардым енді әрине. Енді кімге Олжасқа қарап отырсам, көңіліңіз тояды, иә? Иә, көңілім тояды. Жаңағы ер азамат деп айтуға лайықты. Жаңағы әйелін түсінемін деп жатыр. Енді осындай жігіттеріміз көп болсын. Енді егер осындай Олжастай жігіттер кездесіп жатса, өнерін түсінетін, мүмкін өнер адамына күйеуге шығып кетермін. Ол енді өзімнің ойым. Өнер жолында да жігіттер әртүрлі екен, иә? Соған көзіміз жетіп отыр. Енді барлық жаңағы қыздарға айтарым, қандай сала болмасын, енді азамат жігіттерге шыққан әйел бақытты болады деп ойлаймын. Өте дұрыс айтасыз. Және сіздің осы сөзіңізді құптап хабарласқан көрерменіміз де бар екен. Қайырлы күн, біз сізді тыңдап отырмыз. Өкінішке қарай үзіліп кетті, бірақ дегенмен сізге хабарласқан ер азаматтарымыз да өте көп болды, иә? Қанша мысалы эфирге шығара алмадық, эфирге шығарғандары өздерінің ықыласын, жылы лебізін айтып үлгерді. Сол жаңағы Айбек, Марат, Орал, Атыраудан қарайласып отырған азаматтарға көп көп рахмет айтамын. Жаңағы ойын білдіріп, жаңағы жігіттік көрсетіп, жаңағы жүректілік көрсетіп сауап жатыр. Көп көп рахмет, болашақта адал жарларын кездестіруге. Біз өзара пікір таласып отқан кезде біраз жігіттер тіпті хабарласып сіздің нөміріңізді сұраған екен. Әрине біз сіздің нөміріңізді берген жоқпыз, бірақ бұның өзі біздің ер азаматтарымыздың ер жүректілігі, иә? Тікелей эфирге хабарласып, эфирге шығып, сізбен танысқысы келуінің өзі үлкен бір қуаныш деп ойлаймын. Асылбек, қалай ойлайсыз, жалпы өнер адамы, иә? Мысалы сіз әртүрлі кезеңнен өттіңіз, жаңа ғана айтып отырдыңыз ғой, мысалы Олжасқа да бір жыл ол өте аз мерзім деп. Сіз отбасын құрғаныңызға 15 жыл болды. 15 жыл болды. 15 жылда түрлі нәрсе болады, иә? Бір кездері жаңағы әйеліңізден суыған кездеріңіз де болды, көңіліңізде қалған кездер болды. Тіпті әйеліңізге таң қалып, бұл неге мен қызғанбайды деген кездер де болды, иә? Ыстық суығының барлығы бар және мысалы тек қана жаңағы өнер адамының жары болу ғана емес, және өнерге түк қатысы жоқ адамның жары болу да өнер адам үшін өте ауыр. Солай ғой? Ауыр емес деп ойлаймын, өйткені қазір енді қазір кішкене нетті ғой, айтып отырмын ғой, қазір ойға келген кезде мені күтіп алады, үй таза, бала шағам үйде, сол жер жақсы. Алдыңыздан жүгіріп шығады. Бұл балалар өсіп қалған. Балалар өсіп қалған. Қыздарым, мен бір жаққа кетіп отырсам, төрт қызым тұрады, біреу машинам жасап тұрады, телефон салып тұрады, біреу әкем сүртіп береді. Мен қазір ең бақытты әкем деп ойлаймын. Өйткені менің әйелім, қазір де тағы да айтамын, әйеліме рахмет, осы түсінді, кешірім сұрады, асылды кешірді, мен сені қатты жақсы көргендіктен мен сені сондайға бардым дейді. Мені көзім көрмей қалды. Асылбек, ол өнерге де байланысты емес қой? Ол кез келген отбасыда болуы мүмкін ғой, қандай сала болмасын, солай ғой? Келісесіз ба? Иә, қызғаныш басқа сала. Әрине қызғаныш болады ғой. Телефонмен қызғанып қалады, бұл басқа біреуге қарап қойсаң қызғанып қалады, ол әртүрлі жағдай болады. Иә, хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз сізді. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Ең алдымен танысып алайық сізбен. Менің атым Жанар болады. Өте қуаныштымыз.
қыз жолдас бағдарламасының жүргізушісі әсия, сіз өте маған ұнайсыз, өте жақсы жүргізесіз. Рахмет. Сіздің ойыңыздың өзі өте жоғары. Сондықтан сізге өте риза боламын. Рахмет сізге. Ал мында сіздердің айтылып отыр. Өкінішті. Өкінішке қарай үзіліп кетіп жатыр хабарласқан көрермендеріміз. Бірақ дегенмен сіздердің әрбіріңіздің қоңырауыңыз біз үшін маңызды. Жолдастың парақшасына өз ойларыңызды жазыңыздар, сол жерде міндетті түрде талқылаймыз. Ал мен Олжастың ойын естуге асықпын. Бүгінгі тақырыпқа байланысты өзіңіз үшін қандай ой шығардыңыз? Мысалы, Ұлмекеннің көңіл тойып отыр сіздің әрбір сөзіңізге. Бірақ дегенмен, кез келген отбасының өзінің жеке ғана бір құпиялары болады. Иә, сіз тікелей эфирде айтпайтын да болуыңыз мүмкін, көпшілік алдына шығармауыңыз да мүмкін. Бірақ соның барлығын тұжырымдай келе, бір нәтижелі ой шығаруыңыз мүмкін. Иә, біріншіден Ұлмекеннің өзін түсінетін жақсы жар табуына шын жүректен тілектеспін. Ол өнер адамы ма, жоқ өнер адамы емес пе? Ол басқа салада жұмыс істей ме? Ең бастысы оның адамгершілігі және адамдығы және сізге деген көзқарасы, сізге деген махаббаты. Көп нәрсе ыстық махаббаттан туады, ыстық махаббаттан жанжал да туады, ыстық махаббаттан қызғаншақтық та туады, дау да туады, екі жақ ажырасып кетсе жатады. Ол адамның бір-біріне деген сондай Алла Тағаланың жаратқаны бойынша бір-біріне деген ыстық махаббатының арқасында осындай нәрселер болып жатады. Бірақ менің өзім ой пікірім, менде үлгі алатын жанұяларымыз бар. Менде қазір осындай уақыт болып қалуы мүмкін, қиналып қалуымыз да мүмкін, бір-бірімізді түсінбей қалуымыз да мүмкін. Дегенмен Асекеңнің 10-15 жылын жасап, осы бағдарламаға қайтадан қатысып, мен осыдан 15 жыл бұрын осындай сөз айтып едім. Мен сол сөз айтқаныма әлі де қуанамын. Міне сол күйінде әлі жанұям жалғасып келе жатыр десе, мен шынымды айтамын, мен барлығын, мен бақытты адаммын, мен өте бақытты адаммын, мен өте достарым да көп, ата-анамда, ағайын туысымда, жанымда енді жанұя болып келе жатырмыз. Мен тек қана жақсылық тілеймін, ол жақсылыққа сенемін, сондықтан арманымыз орындалады деп ойлаймын. Сізге де тілейміз. Бақытты бол, тек қана жақсылық. Бақытты болыңыз. Иә. Ең бастысы, білесіз бе, бәрлеріңізге мен рахмет айтқым келеді. Бүгінгі студияға уақыт тауып келгендеріңізге, уақыттарыңызды бөліп өмірлеріңізден, мысалы оның барлық құпия ғой, әр адамның өзінің жеке өмірі, ешкімге ашып айта бермейтін сыр. Бірақ та сіздер бойларыңыздағы батылдықтың арқасында ортаға салып, қанша мыңдаған адам көріп отыр сіздер, соның барлығын ашып айтып, бөлісіп, қанша адамға бұл көмек болып отыр. Мысал ретінде өздерінің өмірлерінен алып отырған шығар деп ойлаймын. Және сіздердің кейбір кезде қателіктеріңізді, кейбір кезде жеткен жетістіктеріңізді өздеріне үлгі етіп тұтар деген ойдамын. Ең бастысы мен ойлаймын, ешқандай өнер адамы болсын, басқа саланың адамы болсын, оған да байланысты емес шығар. Ең бастысы мен ойлаймын, 7-ден 77 рет кешірімді болу. Және кешірім сұрай алу. Асылбектің келіншегі сияқты. Өз қатесін мойындай алу. Және өте дұрыс алға мақсат қоя білу Ұлмекен сияқты. Және сіз сияқты позитивті көзқараспен отбасын құрған жағдайда, кез келген мәселені күлкімен шеше алған жағдайда ертең барлық жақсы болады деген ойдамын. Қазір мен айтайын, мен әйеліммен Ұлмекен екі керемет дос. Өте жақсы. Бақытты болыңыздар. Бағдарламаның рахмет. Бүгінге осы, ертең тура сағат 1-де кездескенше сау саламатта бола қойыңыздар.